Қарбыздың отаны Аққол ауданы бақша дақылдарын егу бойынша облыста көш бастап тұр. Соңғы 2 жылда дәнді және бұршақты дақылдардың жалпы түсімі 3 есеге өскен. Мал басының өсімі бойынша да үштікке кіреді десе де көрсеткіш жақсы болғанымен инфрақұрылым жағы ақсап тұр. Елді мекенге жұмыс сапарымен барған аймақ басшысынан тұрғындар жол, су, ұялы байланыс мәселесін шешіп беруді сұрады. Бас ауырып балтырысыздаған адам ең алдымен бас суғатын жер дәріхана. Бірқатар ауылдың тұрғындар дәрдермекті аудан орталығына қалаға барып сатып алады, немесе көрші қолаңнан сұрауға мәжбүр. Облыс әкімі ауылда дәріхана ашу үшін көп қаражат керек емес екенін айтты. Кеше ауылдарды аралғанда осы аптекалар дейді. Бұрын ол ешқандай көп деген қаражат қажет емес. Медициналық амбулатория ішінде бір 3 квадрат шаршы метр бөлу деген ол оңай мәселе, бірақ толығымен кәсіпкерлермен фарм компаниялармен жұмыс жасап, келесім шартқа қол қойып, осы қажетті дәрі-дәрмекті жеткізу, әне шалғай ауылдарға, қай жерге олар қалаға бара алмайды, ауданға бара алмайды, жазылған дәрігерден жазылған ана рецепт бойынша қай жерден алады? Қыс бойы. Сондықтан бұл мәселелер ауыл әкімдері өзі шешу керек. Осы 75 сұрақтың бір 30% ауыл деңгейінде шешіледі. Енді ауыл халқы еміздеп қалаға сабылмайды. Оларға медициналық көмек көрсететін көліктер өзі барады. Жиын барысында Әбілқайыр Ысқақов бұл жұмыстарды жеделдетуді тапсырды. Қазір жеке медициналық кешенді мобильдік кешеніміз 2020 жылды іске қостық. Сондықтан мен тапсырмам бойынша осы Аққол ауданына олар шығады. Көбінесе шалғай ауылдарға барады. Медицина байқаулардан тұрғындар, ауыл тұрғындары өту керек, ары қарай ертерек қандай диагностиканы өткізіп, ертен содан кейін аудандық немесе облыстық ауруханалардың деңгейінде осы мәселе денсаулыққа алдын алу жұмыстарын профилактика жағынан біз ұйымдастыруымыз қажет. Аудан орталығынан 100 шақырым жерде орналасқан Жабағылы ауылының тұрғындары жылдар бойы шешімін таппаған әлеуметтік мәселелермен күресіп әбден шаршаған. Ауылда 200-ге жуық адам тұрады. Ұялы байланыспен жүретін жол мүлдем жоқ. Жаңбыр жауса жолдың барлығын су шайып, айнала батпаққа айналады. Адам түгілі биік көліктің өзі жолдан әрең өтеді. Міне мына Совет үкіметі кетіп 30 жылдық егемендік алғанымызға да жол деген мүлдем жоқ. Бір поляның ортасында степной жол. Қысы жазы сол. Жылдың бір 6 айын ғана біз дұрыс жүре аламыз, қалғандарын біз жүрмейміз. Қыс болса боран, көктем болса бәтбақ, күз болса бәтбақ. Осы жол мәселесі, осы жол мәселесі. Екінші, үшінші мәселе мына связ. Талай жолда қаламыз, шыға алмаймыз, көлік шақырсақ не связ жоқ. Простой сөйтігі связ жоқ бізде, ошы атысатымен. Жолдың мәселесіне қиналатынымыз, мына қыс айындарда боран болғандарда кісі ауырады. Мына сельско округтан санитарка УАЗик келе алмайды. Ана картел арқылы вышканы қойып байланысты қосуға болады ғой. Болады Абылқайыр Бақтыбайұлы. Біз енді анау 250 плюс деген бағдарламаға өкінішке орай Жабағылы кіре алмай қалдық. Қазір министрлікпен сөйлесіп жұмыс жасап жатырмыз. А жолды осы жылы біз бастаймыз. Бір айдың дересінде Жабағылының 28 километрін түбегейлі бітіріп тастай алмаймыз. Бірақ та біз кем дегенде 10 шақырым жолын 1,5 метрден көтеріп береміз. Оны біз бастаймыз. Мен жуырда келгенде айтқан болсам. Асфальтсыз? Асфальтсыз, грунтовый. Үкімет басшысы бізге талап қойды. Енді әкімдердің жұмыстары осы жол мәселелерді шешуімен бағаланатын болады. Жеке әкімдердің рейтингі енгізіледі. Сондықтан әр әкім осыған жауапты болу керекпіз. Ауылдан бастап облыс әкіміне дейін осы мәселеге жеке жауапкершілік болу керек. Мен бүгін келіп тұрғаным ең бірінші ата-аналардың атынан және де өзімнің атымнан. Биыл балалардың жылы ғой. Енді біз өтінішіміз бізде балабақшаның төбесінен су ағып тұр. Бізде бұрыннан салынғанда ол төбеміз мына орысша айтқанда мягкая кровля дейді ғой. Қазіргі уақытта ол бәрібір де жаңбыр жауғанда бізде тесік тауып алады да төбе, балалардың төбесіне су ағып тұрады. Бізде проектный сметная документация менен экспертизамыз бәрі дайын. Оның бәріне 26 миллион керек. Сол сізге өтінішіміз бірізге бір реконструкция жасап берсеңіз, көмектесеңіз, сол сұрағымыз. Өтінішіміз біздің. Жақсы, Қарлығаш Садыққызы.
Был мягкая кровь или жесткая кровь? Хазар мягкая кровля, это на жесткую кровлю. На жесткую, да, дурсон. Мягкая кровля был енді. Бешилдин ішінде бір лет ол ағып тұрады солай. Сондықтан ол жүйелі шешім болу үшін ана басқа шатырына айырбастау керек. Мен келгесін ана басқарма басшысына тапсырма берем, содан кейін сізге хабар береміз. Жақсы ба? Бұдан бөлек кездесуде ет бағытын дамытумен айналысатын шаруалар субсидия бөлу мәселесін көтерді. Өткен жылы фермерлер тек жылдың соңында ғана субсидия алған. Өңір басшысы жауаптыларға бұл мәселені дер кезінде шешуді тапсырды. Аяулым Рахмажанова, Досымбек Тоқай, Ертіс Ақпарат, Ақкулау ауданынан.